18 қыркүйек аналар күніне орай облыстық тарихи өлкетану мұражайында отбасылық дәстүрлер атты кездесу өтті. Мұнда қаламыздың көп балалы аналары мен психологтар жастармен кездесіп, отбасылық құндылықтар жайлы сөз қозғады. Облыстық өлкетану мұражайында отбасылық тақырып жиі қозғалып тұрады, ал бүгінгі мерейлі аналар күніне орай ұйымдастырылған бұл кездесу жастардың анаға және отбасыға деген көзқарасын дұрыстау болып табылады. Сондай-ақ мектеп оқушылары мен колледж және университет студенттерін толғандыратын сұрақтар талқыланды. Кездесу барысында психолог Салтанат Амангелді қызы жастарға ананы сыйлау әйел адамның қоғамдағы отбасыдағы рөлі жайлы сөз қозғап, біраз талқылады. Маман жас буынға бала тәрбиесінде әкенің де орны ерекше екендігін түсіндірді. Қазір кезеңде енді бір ғана әттеген ай деп айтамыз, жиі кездесетін проблемалардың бірі бұл аналар көп жауапкершілікті өзінің мойнына алып алғандығында, өзінің аналардың инициативасы жоғарылап тұруында отбасында. Осыған байланысты бірнеше гормоналды қарым-қатынастардың бұзылуына әкеліп соғып отыр. Әкелердің рөлінің екінші орынға қарай ауыстырылуы деген сияқты. Енді бұл ананың көзқарасымен қарайтын болсаңыз, онда бұл қалыпты жағдайға айналып кеткен сияқты. Ал балалары жеткіншектік жасқа толған кезде бұл қарым-қатынастың дефектісі дейміз ғой, енді бұзылулары байқала бастайды. Іс-шара соңында концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, ана жайлы әндер шырқалды. Өз кезегінде тарихи өлкетану мұражайы алдағы уақытта да аналарға арналған мерекелік бағдарламалармен қуантатындықтарын жеткізді. Дидар Қалқатайқызы, Исмаил Әбдірәсіл, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.